Сәлем қыздар. Сәлем барлығына. Қазір біз малышна подушки деген форманы жасайтын боламыз. Міне менің осы формам. Осыған мен қазір сабынды құятын боламын. Мен қазір розовый жасаймын. Ол үшін бізге осындай мыльная основалар керек. Мына мыльная основа менің. Мына мыльная основаларым. Сосын краситель, қызыл, розовый екеуімен араластырып жасаймын қазір. Сосын адушка керек. И мына бос ыдыс керек. Қазір енді мен жасайтын боламын. Қазір бірінші розовый түсті шығарып аламыз. Бірінші мына жерде шапкасымен андай трусики ма не дейді, сосын кигіземіз. Шапкасымен сол екеуін жасаймыз да, сосын барып денесін құямыз, сосын подушкасын құямыз. Ол үшін мен розовый түсті жасау үшін мына ыдысты алдым. Осыған мен не қылам? Ақ түстерді қосам. Ақ. Мен сразу подушкасында розовыймен жасаймын. Сол үшін сразу көбірек салып жатырмын. Міне менің сабыным еріді. Осыған мен қызыл түсті құямын. Осындай розовый түс шықты. Мен мына розовыйды араластырғым келіп тұр. Осындай емі розовый шықты. Енді бұған мен адушка себем. Болды. Енді формамызға құя берсек болады. Бірінші формамызға спиртеу боламыз. Енді жайлап құямыз. Бұл қазір бір құйсақ, бізде сразу бірден тура келмейді. Сол үшін біз кішкене үстіп қисайтып тұрып құюымыз керек. Осылай құйдым. Көп болып кетті. Ешнәрсе қылмайды. Оны зубочисткамен алып тастаймыз. Кепсін кішкене. Міне мен сабыным қатқан жоқ, бірақ кішкене ғана қатты да. Енді бұл қатпаса да болады, пока өйткені мынаяқтан мына сабынымыз қатып қалмай тұрып, тағы да құямыз. Осындай бір любой сатып алсаңыздар болады. Енді осын кептіреміз. Осын қатырамыз. Кішкене бұл да қатса, үстіп зубочисткамен тазалап жібереміз.
міне мен керек жерін алып тастадым. Мен әдейі енді осы қазір біздің қатқан сабынымыздың беттерін үстін зубочисткамен бүйтіп сырамыз. Бұл бізге үстінен кәз құятын сабынымыз бір-біріне жабысу үшін істейміз бұны. Үстіп сыру керек. А то гладкий болып тұрса бір-біріне жабыспай қалады. Кәз басқа түс құйған кезде түсіп қалады. Сол түсіп қалмас үшін осындай неровный поверхность жасау керекпіз. Сөйтіп бір-біріне жабысып кебеді сабындарымыз. Мына енді мен қазір кожаның цветін жасаймын да осы жерге құямын бөпенің бетіне. Міне мен кожаның цветін жасадым. Аз қалып істедім. Кететін шығармын. Бетіне спирт себеміз. Енді осыны құямыз. Жетті. Кішкене асыра береміз. Керегін алып тастаймыз. Енді осы кебу керек. Міне мен сабыным қатып тұр уже. Мен сабын бетін үстіп sıramын. Енді бетіне розовый. Негізінде подушкасын ақ қылсаңыздар да болады. Мен розовый қылып істей берем. Шапкасымен бірде қылып, киімімен бірде қылып. Мына. Енді осының бетіне спирт сеуіп, розовый подушкасын құямыз. Міне қыздар, мен бағанағы сабынымды бетіне кішкене ақ қосып ерттім. Бетіне мен осындай спирт себеміз. Енді осына құятын боламыз. Көпіріктерін спиртпен алып тастаймыз үйтіп. Болды, енді тағы да бір 15-20 минутқа қалдырып кетсек, формамыз кеуіп қалады. Сосын сіздерге көрсететін боламын. Міне менің сабыным уже кеуіп қалған. Ажайық. Міне, осындай патима, папиешка шықты. Қараңдаршы, қандай сүйкімді. Осылай жасай бересіздер. Видео сіздерге пайдалы болса, лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаймыз. Пока-пока.